Қарағанды облысында зейнеткерлерден ақша бопсалаған 23 алаяқ ұсталды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің арнайы брифингінде айтылды. Алаяқтар егде жастағы адамдардың үй телефондарына хабарласып, туысының қандай да бір апатқа кінәлі болғанын айтып, қылмыстық жауапкершіліктен босату үшін шұғыл түрде төлем жасау қажеттігін хабарлаған. Сәуір мамыр айларында аймақта осындай 61 қылмыс тіркеліп, оның 35-і ашылды. Сондай-ақ алаяқтар қоңырау шалып, өздерін банк қызметкерлері ретінде таныстырып, түрлі сылтаумен несие рәсімдеуге кеңес береді. Шоттардан ақша ұрлау үшін AnyDesk, TeamViewer тыңшылық қосымшаларын орнатуға, сондай-ақ SMS парольдер банк карталарының CVV кодын сұраған. Тәртіп сақшылары осындай жағдайларда бірден полицияға хабарласуға кеңес берді.